Телефирде Астана Таймс, студияда мен Ажым Амрат, сурдалдармада Айдана Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Алматылық әйел балаларын үйінен шығармай күл қоқыстың арасында өсірген. Олар жиі ауырып, тіпті бірнеше мәрте қашпақшы болған. Перзентінен қамқор болмаған анаға қандай жаза қолданылады? Тағдыр тәлкекке ұшыраған бүлдіршіндердің жағдайы не болмақ? Мен Әйкерім Пернебек толық ақпарат айтам. Ұрпақ сүймеймін деп ұрығынан бас тартатындар көбейді. Бұл нені білдіреді? Ал бір балаға зар болғандар біреудің жатырын жалғалады. Оның құны қанша? Қоғамдағы өзекті мәселенің мән-жайын зерттеп көрдік. Мамандар бұған не айтады? Халықтың пікірі қандай? Бұл туралы сәлден соң мен Сүндет Оралбеков айтам. Елімізге келетін әр турист 1500 доллар табыса келеді. Бірақ ол мүмкіндікті біз толық пайдаланып отырған жоқпыз. Неге? Оның себебін мен Ақбота Базарбай тарқатып айтам. Кюнет қаржы пирамидасының Алматыдағы филиалын басқарған 5 адамның ісі сотқа жолданды. Айыпталушылар 2018-2022 жылдары қаржы пирамидасының құрылымдық бөлімшелерін басқарған. Сол уақытта 45 салымшы тартып 75 миллион теңге материалдық шығын келтірген. Сот қаулысымен 27,7 миллион теңге сомасына мүлік қамауға алынды. Қаржы пирамидаларын құру, қылмыстық жауапкершілікке әкеп соғатынан және мүлкін тәркілеумен 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі жазаны қарастыратынан ескертеміз. Алматыдағы жер үйлердің бірінде маугли балалар табылды. Үш бүлдіршін анасымен тұрғанмен жылдар бойы қараусыз қалғандай, жан түршігерлік жағдайда өмір сүріп келген. Үй іші қоқыстан көрінбейді, айналадағы тұрмыстық қалдықтардың иісінен тұншығып отырдық дейді көршілері. Тағдыр тәлкегіне ұшыраған бүлдіршіндердің жағдайын Әйкерім Пернебек жеткізеді. Медеу ауданындағы бұл үйде бірнеше жыл бойы үш бүлдіршін адам шошырлықтай жағдайда өмір сүрген. Балалар күл қоқыстың арасында өсіп келген. Куәгерлердің айтуынша анасы балаларын үйге қамап шығармайтын көрінеді. Бұл жерде демалу мүмкін емес, сасық иіс қолқаны қабат. Еще год назад мальчик убегал. Бір жыл бұрын баласы үйінен қашып шыққан, полиция тауып алып келген. Ол әйел балаларын шығармайтын. Көшіп келгенде жиі мына темір тордан көшеге қарап тұратын бүлдіршіндер. Балалардың бірнеше рет қашып мүшкіл халде өмір сүріп жатқанын көрсе де көршілер ешқандай әрекет жасамаған. Он абсолютно нормальный человек. Ол жақсы адам боп көрінетін, мас кезінде ешқашан көрген жоқпын. Балалар өте сүйкімді, ақылды көрінетін. Бірақ кенже баласын ешқашан көрмегенмін, шығармайтын. Балалар далаға өте сирек шығатын. Ең сорақысы үйінің есігін ашқанда жағымсыз иістер көшені басып қалатын. Балаларға обал. Бүлдіршіндердің үлкені 7-де, кенжесі небәрі 3 жаста. Кішкентайының тіпті киетін жөнді киімі болмаған көрінеді. Отбасы бірнеше жыл бұрын Павлодардан көшіп келген. Осы жылдың мамыр айынан бастап тіркеуде болған. Қолайсыз жанұя есебінде тұрған азаматшаны тексеріс барысында байланысқа шықпаған. 8 тамызда ювеналдық полиция бөлімі барып тексеріс барысында есігін ашпаған. Есігін тоқылдатып тыңдағанда балалардың дауысы шыққан. Инспектор шақырып, есікті күштеп бұзып кірген. Кірген жағдайда анасының мас күйінде болғаны анықталды. Қазір балалар мамандардың қарауында, қызметкерлер оларды қоғамға бейімделмеген адамдардан сескеніп отырады деп сипаттады. Были предприняты меры. Қиын өмірлік жағдайға тап болған кәмелетке толмағандарды қолдау орталығына балаларды орналастыру бойынша шаралар қабылданды. Медеу ауданының кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссияға балалардың анасын ата-ана құқығынан айыру мәселесі бойынша құжаттар тапсырылды. 40 жастағы әйелге ата-ана міндеттерін дұрыс орындамағаны және балалардың құқығын бұзғаны үшін әкімшілік айыппұл салынды. Бүлдіршіндер балаларды қолда орталығында 6 айға дейін бола алады. Одан кейінгі тағдырын сот пен жауапты органдар шешеді. Әйкерім Пернебек, Әсет Еленбаев, Астана Таймс, Алматы. Атырауда Тасқала ауылының тұрғындары елдімекен маңындағы карьердің жабылуын талап етіп отыр. Бұрынғы шайымдық жер шаңды топырақ қайналып қоршаған ортаға ғана емес, тұрғындар денсаулығына зиянын тигізуде дейді жұрт. Ал бұған карьер иесі не дейді? Тараптарды тілшіміз тыңдады. Алашаң антисанитария, тасқалалықтар 4 жылдан бері көрген күніміз осы дейді. Ауыл іргесінде карьер қазылғалы таза ауаны ұмытқанын айтып, бұған дейін де талаптарын білдірген. Бірақ араға уақыт салып, жұмыс қайта жанданғанына наразы. Сол карьердің иесі әкімменен бірге келіп, халықтан ұлса тұрады. Мен енді тағы да топырақ алуым керек.
ұзындығы 200 метр, ені 100 метр карьерға жолың бір. Ал соны алғаннан кейін, сонан кейін мен осы карьермен болам, карьер жабам деп. Жабылған карьер неге аштырады? Карьер есі ауылда салынып жатқан мектепке ғана топырақ аламын деп түсіндіріп әлек. Өйткені білім ордасын салып жатқан компания карьердің орнын рекультивация жасауға көмектесетін айтқан. Мен 2 жыл карьерді тоқтаттым. Карьерді ашқан жоқпын, жақсым. Көпір салынып бітірсін, сосын жайлап жұмысымызды жалғастырамыз деп. Биыл, яғни көктемде біздер жұмысымызды қайта бастадық. Біздердің заңды құжатымыз бар, бүкіл қағазымыз бар. Қалай дегенде де халықтың талабы орындалды. Бүгіннен бастап карьер жабылады, деді табиғи ресурстар басқармасының заңгері. Осыдан 3 ай бұрын наурызда біз Елестройға хат жіберілген. Мына кемшіліктер бар, соларды тоқтатуға, соларды келіп шешуге шақырғанбыз заң бойынша. Бұл жер қойнауын пайдалану кодексі бойынша. Осылардан хабар болмағаннан кейін 3 ай уақыт өтті. Міне бүгіннен бастап Елестройдың осы жер қойнауын пайдалану бойынша лицензиясы тоқтатылды. Бұған дейінде уақытша жабылып қайта ашылғандықтан халықтың көңілінде бәрібір алаң қалды. Тек бұл жолғы жауап соңғы болса екен дейді. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау. Шәуіт шылбырын кесіп, шалқып өмір сүруге болады. Осындай қадамға барып жатқан жігіттер бар қазір. Ал біреулер сол ұрыққа қол жеткізе алмай жүр. Жатырына салдырып бала тауып беруді бизнес қылатын аналар көбеген. Бұл ұшағына балта шауып жүрген бүріктілер мен жатырын жалға беретін қара көздерді тілшілеріміз тауып тілдесті. Қойындашы, бұл шуламаңдашы, не өп кет? Бүргін бала баға қойып ем, миым ашып кетті. Жауап кершілікті үлкен сияқты. Бұларын әрғайсын жетілдіру бар, өсіру бар. Негізі бала болмас үшін істеуге болады, сіздеп көрінші. Асылбектің де ойы осындай болған. Ұрпақ сүймеудің жолын іздеген, медицинаның мүмкіндігін барын білді. Өз еркімен қадам жасады. Мен өзінің балашаған болған қаламаймын. Өйткені ол артық шығын деп ойлаймын. Ол балаға құртқан ақшаның орнына өзін неге өмір сүрмеске, мысалы, басқа елдерге шығып, ел көріп, жер көріп, неге өзің ойыңдағыдай көлік алмасқа, үй алмасқа, өзің бизнесіңді ашып өмір сүрмеске. Мысалы, мен құтылсақтасын енді, мен өзім, мысалы, өліп қалсам балаға кім қарайды? Болашағына бас қатырмайтындар дәрігер жағалап кеңес алады екен. Көп ойланбастан шешім қабылдайтындар бар. Ақхалаттылар ақыл айтып, дегендерінен айнытуға тырысамыз дейді. Алған беттерінен қайтпайтындарға амалсыздан қызмет көрсетеді екен. Өз өміріне балта шабу айтқан кезде, өз ұрпағын өз өлтіру ғой. Ондай іске баратын адам ол адам емес, надан деп айтып отырды ол. Өзінің адами құндылығын жоқ қуатады. Өйткені мына шәуіт шылбыры дейміз ғой, осы шәуіт шылбырын кескеннен кейін ол жерден өзінің табиғи жолмен шығуы одан кейін болмайды. Ол қанша отырысын жасағанның күннің өзінде де ұрық шықпауы мүмкін. Жастар кез келген нәрсенің астарына үңілмейді, тез әрекет етуге тырысады. Қателікке бой алдырғанын кеш түсінеді. Психолог Балабек Сақтағанов осылай деп отыр. Біздің мына дүниетаным, психикамыз өзгеріп тұратындықтан мынадай түбегейлі бір шешім қабылдаудың асығыс екенін айтуға тиіспіз оларға. Табиғи құбылысқа қарсы шығуды кім болмасын құптамайды. Бала сүю бақыттың биік шыңы. Көпшіліктің пікірі де осыған саяды. Дін тұрғысынан да, адамгершілік тұрғысынан да өте қате деп ойлаймын. Қанша адам бар бала сүйе алмай жүрген мысалы. Одан кейін бір жағынан қымбатшылық та шығар оған әсер етеді. Балалы болу бұл үлкен мәртебе. Біз балалы болуға тырысуымыз керек. Балалы деп базар деп. Вдруг өске келе біреудің баласына қарап оның желаниясы ашылатын шығар. Бірақ уақыт өте ол өзі кешіп болған түсінеді ғой. Шәуіт шылбырын кесіп шалқып өмір сүруге болады. Бірақ ұрпағының жалғаспайтынын ұғынып жатқан жоқ. Біреулер мұны керек қылмаса, енді біреулер осы ұрыққа қол жеткізе алмай жүр. Ал кейбірі тіпті оны салатын жатырдың өзін сатып алады. Мен енді суррогат ана туралы айтам. Қазір аналық ұрығын ақшаға айырбастап, жатырын жалға беретіндер көп. Ғаламторда ашсаң, біреуге бала тууға әзірмін деген хабарламадан көз сүрінеді. Жарнамасы жер жаратындардың дені 18 бен 27 жас аралығындағы қыз келіншектер. Жатырын жалға беретіндердің ставкасын білу үшін бірнешеуіне қоңырау шалдық. Гонорарым 3 миллион негізінде. Негізі басында көтерген кезде 1,5 миллион береді. Негізі туғаннан кейін 1,5 миллион береді. Прям договормен болады ол. Ай сайын еще 100 мың теңге.
Бұл қызметке сұраныстың жоғарылығы сонша, қазір әр қалада заңды түрде суррогат ана орталығы жұмыс істейді. Ондағылардың айтуынша, елімізде бөтен әйелдердің көмегімен бала сүйгісі келетіндердің саны артуда. Жылына шамамен 100-200 отбасы құрсақ ана көмегімен балалы болады дейді. Олам деген қыздар көп, біз алатымыз 25 жастан 33-34 жасқа дейін ғана аламыз. Жас қыздарды алмаймыз, потому что психология дайын емес. Олар басына адна момент ақша қиналатқан кезең етеге, енді объявление көргеннен кейін, енді ақша студент дегеннен кейін келеді, бірақ фактически не осознают. Жатырды жалға алу мен берудің тәртібі неке және отбасы туралы кодекстің 9-шы тарауында жазылған. Онда суррогат ананың жасы мен денсаулығы көрсетілген. Сондай-ақ жалдамалы ана мен тапсырыс беруші азаматтың арасындағы келісім шарттар осы заңнамаға сәйкес жасалады дейді заңгер. Суррогат ана 20-дан 35-ке дейін болу керек. Екінші талап бұл арнайы медициналық ұйымның қорытындысы керек. Ол жерде денсаулығы, психикалық және репродуктивті денсаулығы сай екен қорытындысы керек. Үшіншісі, ол суррогат ананың бір уже туған сау баласы болу керек. Қойылатын талаптың қатаңдығына қарамастан, елімізде құрсақ ана болуға құштар әйел көп. Бұл қызмет алғаш пайда болған жылдары тапсырыс берушілер сәби өні үшін бір немесе екі бөлмелі пәтерге дейін ақы берген. Қазір өзгенің перзентін көтеріп беруге дайын адам көбейген соң, нарықта олардың құны арзандапты. Бұл енді әрине біздің мұсылмандыққа салт-дәстүрімізге келмейтіндер. Бұл қыздардың ол неліктен жоқ, ақша табам дегенде өзінің несінен енді шығарған баланы сату деген ол тәрбиесіздік. Тұқым болмай жатқан жағдайда да жетімдерді асырап алуға болады, бар ғой жетімдерді үйінде тастап кеткен балалар. Расымен жатырды жалға беру шариғатқа қайшы. Дін өкілдері суррогат жолмен дүниеге келген бала некесіз туған боп саналады дейді. Жалға берілетінде адамның құрсағы бұл рұқсат берілген зат емес. Біреу өзінің үйін, өзінің жаңағы көлігін, өзінің ыдысын оны жалға беруге болады. Ал енді болса әйелді, некелі әйел тек қана өзінесіне күйеуіне болады, күйеуіне ғана халал болады. Көп мемлекетте құрсақ ана қызметіне қатаң тыйым салынған. Мәселен, Австрия, Германия, Франция, Норвегия мен Швеция және ақыштың кей штаттарында мұндай жалған ата-аналыққа жол жоқ. Сондықтан сәбилі болуға қауқарсыз шетелдіктер біздің елге ағылады. Әсіресе Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстан және іргелес Ресейдің азаматтары көп келеді. Аружан Задабек, Сүндет Оралбек, Астана Таймс. Қазақстанға алып шетелден келетін әрбір турист орта есеппен 1,5 доллар көлемінде табыс әкеледі. Соңғы 2 жылда елге ағылған өзге мемлекеттіктер саны пандемияға дейінгі көрсеткішпен теңесті дейді мамандар. Шетелдіктер көбіне қайда барады, қай өңір туристер қызығушылығын тудырады, тілшілер тарқатып айтады. Қазақстан тылсым табиғатымен таң қалдыратын мемлекеттердің бірі. Бізде үстіртте, шатқалда, сәби көзінде тұңғиық мөлдір көлде, асқар алатау да бар. Бурабайдың табиғаты, Алакөлдің шипалы суы, Баянауылдың тылсым даласы соған дәлел. Алайда жылдар бойы көңіл бөлінбеген бұл салаға билік енді ғана ден қойып келеді. Өзге ел тұрмақ отандастарымыздың өзі ұлы дала ғажайыптары жайлы енді енді біліп жатыр. Я считаю, что у нас... Бізде де керемет жерлер бар. Бурабай, Алматы, Алакөл, Қапшағайдың табиғаты шетелден кем емес. Бұл мәселеге соңғы кезде ғана қатты назар аударылды. Бұрын соңды біздің енді еуропалық елдермен салыстырғанда көрші жатқан елдермен біздің туризм ондай қатты деңгейде дамыды деп айта алмаймын. Элитный жерге баратын болсаң, ол жерде енді ақшасы көбірек төлейсің, сондықтан жақсы асысыңа түседі. Асыңа қызыл кілемнен жайып. Ал егер орташа бағамен баратын болсаң, жағдайда нашарлау. Енді қалтаң көтеретіне барасың бір жағынан. Әсіресе жұрт Астана, Бурабай, Түркістан, Шымкент және Алматыға барған дұнатады. Алайда қызмет көрсету құны жылдан жылға қымбаттап барады. Былтырдан бері 27%-ке өскен. Мысалы, Астанадан Бурабайға дейін жол ақысы 6000 теңге. Бір жатын орын былтыр 7000 болса, биыл 10000-ға барады. Екі велосипедті бір тәулікке жалғалу 5000. Ал қайықпен серуендеу кем дегенде 2000 теңге. Бұл ең төменгі баға. Ал егер жатын орны, тамағы, адам жанына керекті дүниенің бәрі кіретін қонақ номерін жалға алсаңыз, күніне 25-30 мың теңге керек. Құн өскен соң қызмет сапасы жақсара түссе дейді мамандар. Себебі сырттан келетін туристер саны соған тікелей байланысты. Орналасу орындарының саны өсіп келе жатты, туристік ағын әсіресе пандемиядан кейінгі сыртқы
сырттан келетін туристер саны қайтадан қалпына келіп өткен жылдың көрсеткіші пандемияға дейінгі жылдың көрсеткішімен теңеліп осы жылдың нәтижесі бойынша ұлғаю күтіледі. Қазір әлем елдері туризмді бюджет қаржысын еселейтін сектор ретінде қарастырады. Сондықтан бәсекелестік жоғары. Ал туристер ең құнды ресурс. Қазақстанға бір шетелдік турист орта есеппен $1.5 миллион көлемінде табыса келеді. Турист көбейсе, сәйкесінше мемлекет қазынасына түсетін қаржы көлем артады. Ұлттық банк дерегіне сәйкес Қазақстанға келген бір алыс елден келген шетелдік турист орта есеппен $1.5 миллион мөлшерінде табыса келеді. Әр шетелдік турист 2 жұмыс орнын ашуға себеп болады. Былтыр елімізге 1 миллионға жуық шетелдік турист келді. Нәтижесінде туристік қызметтен түскен салық мөлшері 379 миллиард теңгеге дейін жетіп, рекордтық нәтиже тіркелді. Былтыр елімізге өзге мемлекеттен 1 миллионға жуық турист келген. Нәтижесінде 389 миллиард теңге салық түсіп, рекордтық нәтиже тіркелді. Шетелдіктер үшін елдегі танымал аймақтардың бірі Түркістан қаласы. Өңірдегі туризмнің ахуалы туралы әріптесім Айзада Төребекқызы айтады. Айзада? Ақбота, рас, Түркістан түрленіп, түлегелі туристер тіпті көбейді. Елдегі үшінші мегаполис Шымкентке де арнай ат терлетіп келетіндер аз емес. Былтыр 450 мың адам келген, алдыңғы жылға қарағанда 2,5 есе артты дейді мамандар. Республикалық көрсеткішке сәйкес шаһарға келген туристер саны бойынша Шымкент қаласы 3-ші орында. Түркістан облысына былтыр экологиялық туризм бағытындағы келген туристердің саны 74 мың адам болса, биыл 7 айда ерекше қорғалатын табиғи аумақтарда демалушылар 100 мың адамнан асқан. Нәтижесінде туризм саласында көрсетілген қызметтерден түскен түсім көлемі еселенуде. Былтыр 5 миллиард теңге табыс болса, биыл алғашқы 90-да ол 1 миллиард теңгеден асқан. Шетелден келетін туристер тәулігіне орта есеппен $100 шамасында елімізге қаржы қалдыратын көрінеді. Біздегі келген туристердің көбісінде негізі орта деңгейлі туристер, яғни жалпы шығындарын орналастыру орындары бойынша шығындарын бір күндік шығыны негізі 23 мың теңгедей құрайды. Яғни туристердің қосымша жалпы тамақтану, басқа да өзге де қызметтерді қосып есептегенде 40 мың теңгенің шамасында. Яғни бұл дегенім